Өткен күндерді еске түсіріп, барлап отырсаңда, әрине өміріңнің ең шатты күндері еске түседі. Жылдар күндер өткен күнде есеп жоқ дейді халық. Рас. Бұндай үйде отырған кезде әрине тек қана бақытты күндер еске түседі. Ең бір есте қалатын күндердің бірі сонау 2013 жылы біздің Ақтөбе қаласының орталығында саябақ ашылды. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев атындағы саябақтың ашылуына қаладағы мектеп мұғалімдері түгел жиналдық десем болады. Ақсақалдар алқасының атынан профессор Зәкірден Байдосов ағамыз болып, сол саябақ ашылған күні бір ауыздан президентіміздің елбасылыққа ұсынылғаны қабылданды. Қатысқан оқушылар, мұғалімдер өте бір шат-шадыман күйде болдық. Президенттің қолтаңбасы бар жерге барып, қолымызды салып, фотоға түсіп, бір-бірімізді құттықтап, бір сондай өте қуанышты ұзақ күн болды ол күн. Президенттің өзін көріп, айтқан сөздерін тыңдап тұруда ғанибет қой. Ел экономикасы туралы, рыноктық экономика туралы, тәуелсіздік туралы сондай жақсы рух беріп, қаламызда Ақтөбе құтты мекен деп айтып кеткен болатын. Одан кейін енді зейнеткер болып жүрсімде қоғам жұмысынан да қол ұсынғым келмей. Сол кезде Ақтөбе облысы татар башқұрт этномәдени орталығында жексенбілік мектепте қазақ тілінен дәріс беріп жүрген кезім. Енді ақпараттарды теледидар, газет журнал енді үзбей мұғалім болып істегендіктен болар енді ақтарып қарап отырамыз. Соның бірінде көзіме түскені ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған жастар форумы өтпекші екен. Сол форумға іссапармен келген ел президенті қатысады екен. Әрине оған зейнеткерлерді кіргізбей, сосын ақпарат, теледидар қарап отырып сол іс-шараны тыңдадым. Ол форумға жастар, жігер, еңбек деп аталады екен, ол форумға 3000-дай жастар жиналған. Сол жастардың жиналғанына риза болып, олардың өз көзіменен президент елбасын көріп, тыңдап, жігерленіп, рухтанып, елдің болашағы сіздердің қолыңызда деген президенттің аузынан сөз естіп отырғандарына риза болып отырдым. Мен ойлаймын, сол қатысқан жастар бақытты, тыңдаған жастар бақытты. Себебі президентіміз әр облыс орталығынан зияткерлік мектеп ашты. Зияткерлік мектепті бітіргендер кез келген оқуға еркін түседі жоғарғы оқу орындарына. Болашақ программасымен оқығандар, бағдарламамен оқығандар шетелге барып білім алды жастар. Біздің Қазақстанның жастары бақытты деп ойлаймын. Бәрі жастар үшін. Әрі қазіргі жастар өте білімді, білімге құштар. Сол үшін қуанам. Білімге деген құштарлық, келешекке деген ұмтылыс, жігер біздің жастарда бар. Енді сондай ел басқарған президент өмір баянын жастарға үлгі ретінде насихаттау, ол енді үлкендердің борышы ғой деп түсінем. Немесе өзінің кітабында жазғаны, өмір өткелдеріндегі сұхбаты президенттің. Ондағы оқиғалардың бәрі біздің ел түгіл енді әлем деңгейінде дәлелденді. Әрі десе, ол өнеге жастарға үлгі аларлық. Сондықтан президенттің елге сіңірген еңбектерін айту, оны нұсқа ретінде жолдап отыру жастарға аналардың, ұстаздардың міндеті деп ойлаймын. Қазірде мен енді Ақтөбе облысы халықтар ассамблеясы жанындағы аналар кеңесінің мүшесімін. Енді кеңестің міндеті
жас ұрпақ тәрбиелеу, жас ұрпаққа ұлттық құндылықтарды дәрістеу, біріне жан тәнімен өзім үлесімді қосудам. Біздер енді үлкен адамдар ана болғасын, үлкен адам болғасын, жастарға үлкендердің сөзін тыңдаса екен, жақсы-жақсы сөздерді ұқса екен дегіміз келеді. Елімізде ынтымақ, достық, береке орнаса екен. Президентіміздің ұлттар мен этностар арасындағы достыққа өте қандай көңіл бөлгендігін соны айтып отырсақ екен, содан үлгі алсақ екен дейміз. Адам боласы, ана болғасын, өз ұрпағымызды арман тілегін, үлкендер сөзін тыңдап, сөз қасиетімен қадірін түсінсе, жастар жақсылыққа сеніп, ынтымақ берекеге ұмтылса, біздің жастарымыз жаман істен алыс болып, жақсы істердің алдында жүрсе, енді арман тілегіміз сол, адамгершілік қасиетімізден арылмайық, ағайын ғибратты сөздерімізбенен ұрпағымызды әділеттікке тәрбиелейік. Біздің ниетіміз салиқалы, көркем мінезді жастар тәрбиелеу деп түсінем. Соған үлкендерді шақырам, ғибрат сөздерді көп айтуға. Бүгін айтқым келгені, құрметті қазақ елі, мына келе жатқан 1 мамыр Қазақстан халқы бірлігі күнімен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Біздің халық бірлік бар жерде тірлік бар деп, бір шаңырақтың астында өмір сүріп жатқан халқымыздың достығы мен татулығы нықты болып, одан әрі жалғасып, қашанда елімізде бірлік, ынтымақ болып, осы бірлік ынтымағымыз мәңгі жасай берсеке деген тілек. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, бауырларым. Ағайын, менің тілегім осы.